Биыл өңірде 23 мектептің құрылысы қолға алынды. Білім нысандарын салу КПО BV компаниясының әлеуметтік міндеттемелері мен жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында іске аспақ. Бұған қоса күрделі жөндеу жұмыстары да қарқын алған. Білім ұяларының жаңа оқу жылына дайындығы қалай? Тілші тарқатады. Чувашин мектебін жаңғырту былтыр басталды. 60-шы жылдары салынған ғимарат әбден азып тозып, апатты жағдайда тұрған еді. Сондықтан ескі ғимарат мұнда білім алатын 126 бала үшін қауіп туғызды. Қазір күрделі жөндеу 80%-ға аяқталған. Құрылысшылар ішкі әрлеу жұмыстарын атқаруда. Ну, последние неделю пошел позитив. Соңғы аптада құрылыстың қарқын алу қуантады. Есік терезелерді істеп, ақтап, сырлап, әрлеуде. Құрылыс материалдары да толық жеткізілді. Ал осы аптада тағы да 3 бригада іске кіріспек. Мұндай жұмыс қарқыны бәсеңсімесе, жаңа оқу жылында жаңарған мектепте қарсылаймыз деген ойдамын. Қазір облыста 6 мектепті күрделі жөндеу жүріп жатыр. Барлығы да өткен жылдан ауысқан нысандар. Олардың ішінде жаңғырту жұмыстары созылып кеткен 3 проблемалық оқу ошағы бар. Қазір тәуекел болып тұрған біздерде енді Ақжайық ауданындағы Базартөбе мектебі. Оны енді көп жерде айтылып жатыр. Бұл туралы қазіргі таңда 45% жұмысы аяқталған. Сонымен қатар Бәйтерек ауданындағы Раздольный мектебі. Бұл жоба корректировкаға кіргесін, қазір корректировкадан шығуын күтіп отырмыз. Содан кейін жұмыстар жалғастырылады. Сосын 8-ші мектеп. 8-ші мектеп енді қазіргі таңда жұмыстары тоқталып тұр. Мердігер жосықсыз болып танылды. Жалпы өңірде 12 апатты 9 үш ауысымды мектеп бар. Мемлекет басшысының тапсырмасы аясында 2025 жылдың соңына дейін аталған мәселені толық шешу жоспарланып отыр. Осы мақсатта биылдың өзінде облыс аумағында 23 мектептің құрылысы қолға алынды. Оның 15-і КПО BV компаниясының әлеуметтік міндеттемелер шеңберінде салынуда. Көбінесе барлығы аудандарда салынып жатыр. 22-ші жылы Қасталов ауданындағы 600 орындық Алма Оразбаев мектебі, Қасталов ауданындағы Хусайынов мектебі 108 орындық, сосын Пойма ауылында мектеп 22-ші жылы басталып, осы жылы пайдалануға беру жоспарда. Сонымен қатар мына КПО BV компаниясы салынған жатырған мектептер жылдың соңына дейін пайдалануға беру жоспарда. Биыл сондай-ақ жайлы мектеп бағдарламасы бойынша 9 білім ұясының құрылысы қолға алынады. Аталған жоба шеңберінде 3 жылда 16500 баланы қамтитын 18 мектеп бой түзейді. Иә, биылғы ауқым кең. Жоспарлы жұмыстар жүзеге асқан жағдайда апатты 3 ауысымдық мектептердің мәселесі шешіліп қана қоймай, балалар жаңа әрі толық қамтылған оқу ошақтарында білім алатын болады. Статистикаға сүйенсек, облыс бойынша 617 білім нысаны болса, соның 79-ы күрделі жөндеуді қажет етеді. Рауан Дели, Рүстем Ишанов, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.